Бақыт іздеушілер. Ертеде бір бай болыпты. Байдың 3 баласы болыпты. Бір заманда бұл байдың шаруасы кеміп, азая бастайды. Күннен күнге күн көрісі қиындап бара жатқан соң, байдың 3 баласы ақылдасып, кәсіп етуге шығады. Үлкен баласы: «Мен Астраханға барып, балық аулауды кәсіп етемін», дейді. Ортаншы баласы айтады: «Тұз кенінде кәсіп көп, мен сонда барамын». Сонда тұрып, ең кіші баласы: «Қайда барсам бақытты боламын, мен бақыт іздеймін». Айтқандарындай, үлкен баласы Астраханға, ортаншы тұз кеніне кетеді. Кіші баласы бақыт іздеп шықса, бір пілге кезгеді. Піл баладан бақыт іздеп кетіп бара жатқанын біледі де: «Менің басым ауыра береді. Соның себебі не екен? Біле келші», деп өтінеді. Мақұл деп бала жүріп келе жатса, бір теректің түбінде жылап отырған шал тап болады. Жігіт: «О, не қылған жансың? Неге жылайсың?» деп сұрайды. Сонда шал: «Мен не заманнан бері бұл терекпен күн көріп келе жатыр едім. Қазірде терегім қуарып, жапырағы түсіп, жеміс беруден қалды. Мен соған жылап отырмын. Ал өзің қайда барасың?» дейді жігітке. Жігіт: «Бақыт іздеп барамын», дейді шалға. Сонда шал жігітке: «Егерде сен бақытты тапсаң, не себептен менің бұл терегім жеміс бермей қалды екен? Соны сұрашы», деп өтінеді. «Жарайды, сұрайын», деп жігіт шалдан шығып, бір патшаның үйіне келеді. Амандасып болған соң, патша ол жігіттен: «Не қылып жүрген адамсың, қайда барасың?» деп сұрайды. Жігіт: «Мен бір бақыт іздеп жүрген жанмын». Сонда жігітке патша: «Егерде сен бақытты тапсаң, не себепті мен осынша бай болсам да, қаншама әскерім болса да, соғысқан патшаларымнан жеңіліп қала беремін? Соны сұрашы». Жігіт патшаның үйінен шығып, көп жүріп, шаршап шалдығып, бір таудың түбіне келіп, дем алайын деп жатып ұйықтап қалады. Бір уақытта жігіт басын көтеріп қараса, бір ақ киімді, ақ шалмалы кісі оятып тұр екен. Жігіт кісіден: «Не қылған жансың? Саған не керек?» дейді. Сонда ақ сәлделі кісі жігітке: «Мен сені іздеп жүрген бақытпын. Үйіңе қайт. Барған соң тілегіңді беремін», дейді. Жігіт: «Қайтайын. Бірақ біреулердің маған тапсырған аманаттары бар еді. Оны қайтемін», дейді. «Ол қандай аманат еді?» деп сұрайды кісі. «Мен сізді іздеп келе жатқанда, бір піл кезікті. Оның басы ауырады екен, себебін сұрай келші», деп еді. Және шал кезікті. Ол шал бір теректің жемісімен күн көреді екен. Қазірде сол шалдың ағашы жеміс беруден қалыпты. Сол не себептен екен, соны сұрап біл, деп еді. Олардан басқа бір патша: «Мен әрі күшті, әрі баймын.
көп әскерім де бар. Бірақ соғысқан патшалардан жеңіле беремін. Соның себебін сұра деп еді, дейді жігіт. Сонда тұрып, ақ киімді, ақ сәлделі кісі жігітке: шалдың ағашының емі, ол ағаштың түбінде бір өгіз тұлып алтын бар. Сол алтынды алып, орнына топырақ толтырсын. Сонда ағашы жеміс береді. Енді патшаның емі. Ол патша өзі асыл патша екен. Бірақ сондай бай, әрі күшті болса да, ол еркек патшаларымен соғысқанда, әйел болғандықтан жеңіліп қалады екен. Ол патша байға тисе, жер үстінде онан күшті патша болмайды екен. Ал пілге айтарым, әр нәрсені көп ойлай бермесін. Бұл аманаттарының бәрін біліп, жігіт үйіне қайтады. Жолда ол патшаға келеді. Патша жігітті тіпті ұмытып кеткен екен. Сен кімсің? Дейді үйіне кіріп келгенде. Сонда жігіт айтады: мен бақыт іздеп бара жатқанымда, сіздің үйде болып едім. Сонда сіздің маған тапсырған бір аманатыңыз бар еді. Соны айтуға келіп едім, дейді. Тек сонда ғана патшаның ойына түсіп, жігіттен сұрайды: жә, маған не хабар айтасыз? дейді. Жігіт патшаға айтады: сізге бақыт байға тисін, тағын күйеуіне берсін, деді. Егер де сіз сол айтқандарды істесеңіз, бұл дүниеде сізден күшті патша болмайды, деді. Сонда патша жігітке: мен саған тиейін, тағымды да берейін, сен маған ер бол, дейді. Жоқ, мен ауылыма қайтам, маған бақыт үйге қайтуға қосты, дейді жігіт. Сөйтіп, жігіт патшалықты алмай келе жатса, жолда баяғы шалға тап болады. Шал жігітті көргеннен ақ танып: жә, бақытты таптың ба? Менің ағашыма не себепті жеміс шықпайды екен? деп сұрайды. Сонда жігіт айтады: бақытты таптым. Оның саған айтқаны, ағаштың түбінде бір өгіз тұлып алтын бар екен. Соны алып, орнына топырақ салса, ағашың жеміс береді, деді. Бұны естіген шал қуанып жігітке: шырақ, кел, ендеше маған сол алтынды алуға көмектес, дейді. Жігіт шалға болысып, екеуі өгіз тұлып алтынды қазып алып, орнына топырақ салғанда, ағаш гүлдеп, дереу жеміс сала бастайды. Жігіт кеткелі жатқанда, шал оған айтады: қайда барасың, осында қал. Бұл өгіз тұлып алтын екеумізге де жетеді. Екеуміз осы ағаштың түбінде тұралық, дейді. Жігіт шалға: бақыт үйіме баруға қосты, деп жауап береді. Сөйтіп жігіт патшалықты алмай, өгіз тұлыптыға алтынды алмай, үйіне қайтып келе жатса, оған баяғы піл тап болады. Піл жігітті танып: жә, бақытты көрдің бе? Ол менің басымның ауруына неем жасауға қосты, деп сұрайды. Жігіт пілге айтады: сенің басыңның ауруы, оны мұны көп ойлана бермей, жақсы еңбек етсе жазылады, деді. Сонда піл біраз ойлап тұрып жігіттен: жә, сенің өзіңе не деді? дейді. Жігіт пілге: маған бақыт үйіңе қайт, барғасын не тілесең де беремін, деді, дейді. Сол себепті жолда патша болмай, өгіз тұлып алтынды алмай келе жатырмын, дейді.
Сонда тұрып бұл жігітке: түсіндім. Сені бақыт сынау үшін жіберген екен. Сен сыннан сүрінбей өткен екенсің. Сірә енді бақытыңды табарсың дейді. Айтса айтқандай, әлгі жігіт адалдығының арқасында мұратына жетіпті.